колумбия округі вашингтонды көк түтін басты мұндай жағдай өңірде осы мен екінші рет тіркеліп отыр мамандар қауіп деңгейі ең жоғары қызыл түске жеткенін хабарлайды қазір тұрғындар сыртта жүруін азайтып далада бетперде тағып жүруге мәжбүр ұлттық метеорология қызметінің хабарлауынша ел астанасынан бөлек Висконсин мичиган Огайо және нью йорк штаттарында ауа ластанған қазір канаданың шығыс және батыс аймақтарында 76 алты мың шаршы шақырым аумақ жанып жатыр өрт 4, 4 миллион гектар жерді күлге айналдырған